Сәлем, бүгін біз туындыны өтетін боламыз. Оқулықтағы туындыға байланысты негізгі есептерді қарастыратын боламын. Туындыны табудың ең басты ережесі мынандай. Мысалы, x-тің n дәрежесінің туындысы, мынау штрих туындаймыз, яғни туындысын аламыз деген белгі туынды. Туындысы тең болады. n мынау дәреже коэффициент болып алдына түседі. X бұл жерде көбейту бар. А дәреже 1 деген санға азаяды, яғни 1 санға азаяды. n-1. Бұл ережені қалай қолданамыз? Мысалы, x-тің 6 дәрежесінің туындысын алсақ, 6 алдына түседі. X-ін жазамызда 6-тан 1-ді азайтамыз, 5 дейміз. Өте оңай, иә? Тағы да бір мысал, x 2-ден 1, x-тің квадратын алдында коэффициент тұрсын. X алдына сан коэффициент деп аталатынын білеміз. Егер туындыда бізде коэффициент кездессе, ол тек өзі жазылады. Алдына x-тің квадратына мынау формуланы қолданамыз. 2 алдына түсетін коэффициентке көбейтіледі. X 2-ден біреу азаяды ереже бойынша. Міне осындай сан шығады. 2 мен 2 қысқарады, x-тің өзі қалады. Мысалы, тағы бір мысал келтірейік. 9-дан 1 x-тің кубының туындысын алайық деген. 9-дан 1 коэффициент тұрады. 3 алдына түседі. X 3-тен біреу азайтылады, сонда 2 болады. Мына жерде қысқарады 3. Сонда 3-тен 1 x-тің квадраты қалады екен. Міне ең басты ереже туындының осы. Қалай туындаймыз деген сұраққа жауап бердім. Енді осыдан кейбір мынандай ерекшеліктер салдарына шығады. Мысалы, x-тің өзін алсақ, мысалы 1 дәрежесінің туындысы, x-тің өзінің туындысын алайық. Бұл жерде 1 дәреже тұрғанын білеміз. Ол алдына түседі. X 1-ден 1-ді азайтамыз, 0 дәрежесі. Ал біз білеміз, x-тің 0 дәрежесі, кез келген санның 0 дәрежесі 1-ге тең. Соның жауабы 1 болады екен. Сонда өзімізден қандай ереже шығарып тұрмыз? X-тің, яғни кез келген бір айнымалының өзінің дәрежесі, туындысы, яғни 1-ге тең болады екен. Енді осыған байланысты тағы да бір мысалдардың мысалы, кез келген тұрақты сан болса константа, оның туындысы 0-ге тең болады екен. Мысалы, 15-тің туындысы 0-ге тең, 2-ден 1-дің туындысы 0-ге тең, немесе мысалы 2π деген, бұл да сан 3,4-ді 2-ге бөлеміз, бұл да санның туындысы 0-ге тең. Сонымен кез келген санның туындысы 0-ге тең екен. Біз үстіп үшінші ережемен танысып тұрмыз. Енді тағы да бір ережемен таныстырғым келіп тұр. Оны мына жерден көрсетейін. Мысалы, түбір астында x болсын делік. Осы түбір астында x-тің туындысын тап дейді бізге. Оның қазір формуласын қорытып шығарамыз бірге. Түбір дегеніміз не? Ол x-тің 2-ден 1 дәрежесі деген сөз. Енді осыны мына ережемен туындылайық. 2-ден 1 алдына түседі. X жазылады. 2-ден 1-ден 1-ді азайтамыз. 2-ден 1-ді азайтсақ, бізде минус 2-ден 1 болатынын білеміз. Сонда 2-ден 1 коэффициент қалады. Мынау минус дәреже біз білеміз бөлімнің астына түседі, яғни бөліміне түседі. Плюс дәрежеге айналдырсақ, 1 бөлінген x-тің 2-ден 1 дәрежесі деп жазуға. Ол нені береді? 2-ден 1 көбейтілген, мына жерде 1 қалады. Мынау түбір астында x деген сөз. Сонымен егер бәрін жинақтаса, 1 бөлінген 2 түбір астында x. Не алып тұрмыз? Сонда біз тағы бір формула. Түбір астында x-тің туындысы тең болады. 1 бөлінген 2 түбір астында x-ге. Міне. Сонымен мынау квадратпен қоршаған барлық формулалар, біздің қорытып шығарған осылардың барлығын дәптерлеріне жазып алыңдар. Кез келген сан туындысын табу үшін, немесе айнымалының туындысын табу үшін алдына n-ді қоямыз да, яғни коэффициентті 1 дәрежесін азайтамыз, ең басты ереже. Одан кейін x-тің туындысы 1-ді береді, санның туындысы 0-ді береді, түбір астында x-тің туындысы 1 бөлінген 2 түбір астында x. Ең басты формулалар осы. Ал енді нақты мысалдармен көрейік. Мына функцияның туындысын тап дейді. f' x дейміз, егер fx-пен белгісі осылай белгілейміз, туындылаймын деген сөз. Енді бірінші, егер айырманың немесе қосындылардың туындысын ал десе, онда жеке-жеке туындыларын алсақ жеткілікті. Мынаның туындысын аламыз, мынаның туындысын ортасына минустан басын қоямыз. Яғни, бірінші 3x-тан туындаламыз, ол бізде 3 болады. Себебі біз білеміз, жаңағы айтқандай, x-тің туындысы 1-ге тең. Сондықтан коэффициенттің өзі қалады. Минус, мына минус. Түбір астында 3 дегеніміз ол сан. Ол түбір астында x емес бағанағы, бұл жай сан. Санның туындысы нешеге тең? 0-ге тең. Сондықтан 3 азайту 0 тең 3. Жауабы туындысы 3-ге тең екен. Енді мына функцияның туындысын қарастырып көрейік. f' x туындылаймын деген сөз.
квадраттың туындысы не? 2-ні түсіреміз алдына, x дейміз, мынада бір дәрежені азайтамыз. Ол 1. Жазса да бұл, жазбаса да болады. Плюс 3x-ның туындысы 3, минус, мынау бізде 0. Сонымен жауабы не болады екен? 2x плюс 3. Міне, егер қосынды немесе айырманың туындысын ал десек, онда жеке-жеке туындылап барып қосу немесе азайту белгісін жаза саламыз. Ал енді біз көбейту мен бөлуді қарастырамыз. Ең алдымен көбейтуді түсіндірейін. Көбейтетін кезде біз мына ережені қолданып жеке-жеке туындылап көбейте салуға болмайды. Бұл жерде есеп қате болады. Бұл жерде бізде арнайы формула бар, енді оны жаттауға тура келеді. Мынандай формула. У көбейтілген В-ның туындысы тең болады. У-ның туындысы көбейтілген В, қосу У-ның өзі В-ның туындысы. Міне формуланы жазып қойыңдар. Бұл не деген сөз? Екі өрнектің көбейтіндісінің туындысы береді. Бірінші өрнектің туындылаймыз, екіншісін көшіреміз. Қосамызда бірінші өрнектің өзін жазамыз, екіншісін туындылаймыз. Яғни алмастырып отырамыз. Ортасында қосу таңбасы арқылы. Мынаған соны қолданайық. Біз біріктіріміз. Бірінші өрнек 3x, екінші өрнек x минус 1. Өрнек деген не? Өрнектің ішінде міндетті түрде айнымалы жүреді. Айнымалы жүрмесе, мысалы мына жерде мына екеуі екі өрнек деп айта алмаймыз. Мына енді өрнек. Себебі мынау жай сан айнымалысы жоқ, ол өрнек емес. Яғни мынау ғана өрнек, және мынау өрнек емес. Ал енді екі өрнектің көбейтіндісі дегеніміз ол айнымалы жүреді, x немесе y-тер жүреді. Сонымен екі өрнектің көбейтісінің туындысын мына формуласы арқылы табамыз. Мынау 3x-іміз бізде u-ды береді, ал x минус 1 дегеніміз v-ны береді. Қолданайық. U' дейді, яғни 3x-ның туындысы. 3x-тің барлығын жақшаға алып туындылаймыз, яғни барлығы u-ның орнында тұр деген сөз. Көбейту, екіншінің өзі деп тұр, яғни көшіреміз. Қосу, біріншісін өзін жазамыз. Мына жерде u-ның өзі деп тұр, одан екіншісінің туындысы. X минус 1-дің туындысы. Сонымен біріншісін туындылаймыз, екіншісін көшіреміз, біріншісін одан көшіреміз, екіншісін туындылаймыз. Енді туындылай берейік. 3x-ның туындысы бізде 3-ке тең. Жақшаны көшіреміз. Плюс 3x-ның өзін жазамыз мына жерде. Көбейтеміз мынадан туындысына. X минус 1-ның туындысы, x-ның туындысы 1, санның туындысы 0. Сонымен мына жерде 1 ғана шығады, 3x-ті 1-ге көбейтеді екенбіз. Ықшамдар. Енді кәдімгі ашық ықшамдаймыз жақшаларды. 3x азайтылған 3 қосу 3x. Тең болады. Нешеге? 3x-ке 3x-ті қосамыз. 6x азайтылған 3. Міне туындылап біттік. Келесі, мына есепті көрейік. Мұнда да мынау u болады, мынау v болады, ортасында көбейту. Екі өрнектің көбейтіндісін туындысына қоямыз. Біріншісінің туындысы, енді мен жеке-жеке былай туындылайын деп жазбай-ақ шығарсам түсінікті болады шығар. Олай да шығаруға болады бірден, иә? Орындалмау үшін. Мына жерге жазайыншы. Сонымен біріншісінің туындысы, екіншісінің өзін көшіреміз, содан біріншісін жазамыз, екіншісін туындылаймыз. Енді x квадрат плюс 3-тен туындаламыз деген сөз. Оның туындысы не болады? 2x алдына түсті, мынаның біреу азайды, бір дәреже жазбай-ақ қойдық. Ал 3-тің туындысы 0, сонымен мына жақшаның туындысы 2x-ке тең. Көбейтемін екінші жақшаға. Плюс формулада одан кейін біріншісі тұрады, екіншісін туындыламыз. Біріншісін көшіреміз да, мынаны бірден туындылайық. Мынаның туындысы 1-ге тең, санның туындысы 1-ге тең, сонымен 1 болып шыға келеді екен. Енді жақшаларды ашып, кәдімгі жай ықшамдаймыз. 2x-қа x-қа көбейтеміз 2x квадрат. 2x-ті 5-ке көбейтеміз минус 10x. Енді мына 1-ге көбейтсек өзі шығар. Өзін көшірейік. Тең. Ықшамдайтындар, ықшамдаймыз. Минус 10x. Қосу 3. Енді қатынасының туындысын қарастырайық. Міне мына есепте мына функцияның мына нүктедегі туындысын тап дейді. Ол үшін не істейміз? Бірінші туындылаймыз, содан туындылап біткеннен x-ның орнына 2-ні қойып, нақты бір мәні табуымыз керек. Енді қалай туындылаймыз? Бұл жерде не берілген? Бөлу берілген, бөлінді, яғни қатынас. Қатынастың туындысының оның да жеке формуласы. Міне ол мынандай. U мен V-ның қатынасының туындысы нені береді екен? U', яғни U-дің туындысы V-ның көбейтіндісі, азайтылған U-дің өзі V-ның туындысы және бөлімде V-ның квадраты. Яғни ұқсастығы жаңағы формуламен алыма ұқсайды. Біріншісінің туындысы екіншісінің өзі, біріншісінің өзі екіншісінің туындысы, бірақ ортасында минус таңбасы. Ал бөлімінде бөлімінің квадраты. Жаттап алуға оңай. Қазір енді осыны қолданып, мына есепте қолданып шығарамыз. Ең басты анықта бар. U деп отырғанымызда алымының барлығы U, V деп отырғанымыз бөлімнің барлығы V. Енді осыған қояйық. U' дейді. Яғни алымның барлығын жазайық. X кубтың туындысы
көбейтілген v-ның өзі жай ғана бөлімін жазамыз. Азайту алымының өзі так, енді бөлімнің туындысы. Ал астында бөлімнің квадраты жазылады, ол бізде x плюс 2 оның квадраты. Біріншісінің туындысын жаздық, екіншісін көшірдік, біріншісін жаздық, екіншісінің туындысын жаздық, бөліміне астының квадратын жаздық. Тең. Енді туындылайық. Мынаны туындылауымыз керек. Түбірасында 5x-ның туындысы ол. Түбірасында 5. Ары қарай плюс 7x кубтың туындысы дегеніміз не? Мынау куб алдына түседі. Иә? Ол 7-ге көбейтіледі. Сонда 3-7 21. X-тің бір дәрежеге азаяп квадраты болады. Ол бір өрнек болғандықтан жақшағыда. Себебі мына екінші өрнекті қазір жай жазамыз. Минус мына өрнек көшіріледі. Түбірасында 5x қосу 7x куб. Енді мынадан туындалсақ 1, мынанікі 0, сонымен тек қана 1 шығады. Бөлімін көшірейік. Квадрат. Тең. Сонымен біз туындап біттік. Енді мақсатымыз мына жақшалардың барлығын әдемілеп ашу, ықшамдау, ең соңында x-ның орнына 2-ні қойып нақты мәнді тауып көреміз. Енді ашайық мына жақшаларды. Мынау көп мүшені көп мүшеге көбейту ғой. Түбірасында 5-ті бірінші x-ға көбейтеміз. Мына жерге жазайын, ұзындау болайын деп тұр. Түбірасында 5-ті x-ға көбейтіп, түбірасында 5x болады. Түбірасында 5-ті 2-ге көбейтеміз, плюс 2 түбірасында 5 болады. Енді мынаның кезегі келді. Плюс 21x квадрат x-ке көбейтсек 21 x-тің кубы болады. 21x квадрат 2-ге көбейтеміз, плюс 42 x-тің квадраты. Міне, аштық жақшылады. Енді мынаны бірге өтсе көз шығады, бірақ мына минусты ескеріп отырсақ, білесіңдер, тамғалар өзгереді. Минус түбірасында 5x, минус 7x-тің кубы. Бөлімін көшіреміз. Тең. Енді ықшамдайтын қысқартатындар болса, қысқартамыз. Плюс 5 түбірасында x, минус 5 түбірасында x кетеді. Ары қарай квадрат кубтарды қарай 21x куб, 7x куб тұр. 21-ден 7-ні азайтамыз, 14x куб. Енді 2 түбірасында 5, бір жерде тұр, 42x квадрат тұр. Жақсы, олар бір жерден сондықтан көшіреміз. 42x квадрат плюс 2 түбірасында 5. Қалғанын ықшамдадық. Бөлімін көшіреміз. Тең. Ары қарай ықшамдай алмаймыз, куб, квадрат. Енді не істейміз? Ары қарай мына 2-ні қоя берейік енді x-ның орнына. Тең. Так, 14 көбейтілген 2-ның кубы плюс 42 көбейтілген 2-ның квадраты плюс 2 түбірасында 5. Бөлімінде 2 қосу 2 енді 4 қой, 4-тің квадраты болады. Тең. 2-ның кубы 8, 14 8-ге көбейтсек 112 болады. 112. Қосу 2-ның квадраты 4, 42-ні 4-ке көбейтсек 168 болады. Плюс 2 түбірасында 5 жазамыз, 4-тің квадраты 16. Тең. Енді екеуін қосайық, сонда бізде 280 болады. 280 болады. Қосу 2 түбірасында 5, 16. Аяқтауға да болады, немесе көрттім, санайтан 2-ні надан 2 шығарсақ 16-мен қысқартуға болады. Сондықтан мына жерден шығарып жүрейік, 2-ні ортақ көбейгіш. 2-ні шығарсақ 280-ның жарысы 140 болады. 140 қосу түбірасында 5, бөлінген 16. Енді қысқартайық 2 мен 16-ны, сонда 140 қосылған түбірасында 5, бөлінген 8. Сонда жауабы міне осындай болады екен. Енді функцияның нүктедегі туындысын табайық. Функция нүктедес туындысы дегеніміз ол жаңағы айтқандай, екі функцияны, мына жерде біз қазір екі функцияның көбейтісінің туындысын алып аламыз, яғни туындалап біткеннен кейін ең соңында x-ның орнына 4 қоямыз. Мұнда да туындалап біткеннен кейін 2-ні қоямыз. Екі көріп тұрмыз. Бұл жерде бір өрнек, екінші өрнек, x бар жердің бәрі өрнектердің арасында көбейту тұр. Яғни екі өрнектің көбейтіндісінің формуласын пайдаланамыз. Оны жазбай қояйын, жаттап алған шақсында ары қарай шығара берейік. f' туындайды. x-ның туындысы ол 1. Бірле туындыладым. Біріншісінің туындысы екіншісінің өзі. Ары қарай плюс, естерінде болса, плюс біріншісінің өзі, екіншісінің туындысы. Екіншісінің туындысы неге тең болады? 1-ге тең, ал 0-ге тең, сонымен 1 болады. Ары қарай ақшамдаса, мына шақшаны ашамыз, x минус 3 қосу x тең болады. X-ке x-ті қосамыз 2x минус 3 болады. Туындылап бітті.
Енді осы жердегі x орнына 4-ті қойдық. 2 көбейтіп 4 минус 3. 4 жетекіміз 8, 8 3, 5. Міне. Ал мына жерде қатынастың туындысы, оның туындысын табу үшін біз мына формуланы қолданамыз, иә? Әзірше жаттағанша жазып отырасыңдар балалар. U' v минус U' бөлінген оның квадраты. Туырғана анықса, тек мына жерде минус, ал бөлімінде квадраты. Болды. Осыған қояйық енді f' x тең туындаймыз. Алымының туындысы, яғни 3-тің туындысы бөлім көшіріліп, минус 3-тің өзі, алымының өзі, және бөлімнің туындысы, және бөлімнің квадраты. Қойдық формулаға. Ең туынды санның туындысы 0 болады, оның өрнекке, кез келген өрнекке өте бәрінің барын 0 қылып жүреді, яғни алымында мына жерде 0. Минус. Енді мына жерден туындылайық, сосын 3-ке көбейтейік. X-тің туындысы бізде 1, мына жерде 0 болады 1. Яғни 1-ді 3-ке көбейтсек, 0 минус 3 деп алайық. Сонымен бөлімін әзірше көшірейік. 0 минус 3 ол минус 3, минус 3 бөлінген x минус 1-дің квадраты. Туындылап аяқтадық. Енді бізге 2-ні қой дейді. Сонымен минус 3 бөлінген 2 азайту 1-дің квадраты тең болады. Минус 3 бөлінген 2-ден 1-дің квадраты 1-ге тең, жауабы минус 3-ге тең. Енді туындысы бар теңдеулерді қалай шығарамыз? Мына жерге назар аударыңдар. Мында бір функция берілген f'(x0) теңдеуін шығар дейді. Ол не деген сөз f'(x0) деген? Яғни f'(x) деп отырамыз, мынаны туындылап барып 0-ге теңестір дейді. Яғни туындылап барып, ары 0-ге теңестіріп теңдеуді шығарамыз. Сонымен туындылаймыз да 0-ге теңестіреміз. Оны қалай туындылаймыз? Мұны біз білеміз, я? Туындылаймыз. Тең. Алымның барлығы u болады, бөлім барлығы v болады. Яғни u' біріншісінің алымының туындысы нені береді? 2-ні көбейтеміз 5-ке, білеміз, я? 10x. Мына жерде 1 дәреже жазайық, міне 1 дәреже. Минус 3x-ның туындысы 3, санның туындысы 0 жазбаймыз. Осыны біріншісін туындладық, алымымен жай көбейтеміз. Одан кейін минус пария естеріне болса, біріншісі көшіреді, яғни алымы өзгеріссіз. Екіншісін туындылаймыз. Мынаның туындысы 1-ге тең, сондықтан мен 1 деп жазайын. Бөлеміз бөлімнің квадратына. Тең. Осыны біз неге теңестіруіміз керек екен? 0-ге теңестіріп теңдеу шығаруымыз керек екен. Теңдеу болғандықтан астына жаза берейік. Енді мына жақшыларды ақырында башайық. 10x-ті x-қа бөлеміз. 10x квадрат минус 330x минус 3x және плюс 9. Енді мынаны ашайық, минус ескеріп, таңбаларын өзгертіп ашайық. Плюс 1 бөлеміз x минус 3-тің квадратына. Бұл енді теңдеу көріп тұрмыз. Қысқаратындарын қысқартайық, алатындарын азайтайық. 10x квадрат минус 5x квадрат болады бізде 5x-тің квадраты. Минус 30x, минус 3x, минус 33x және мына жерде минус пен плюсті қысқарта салайық та, е? Сонда болады минус 30x болады. Ары қарай 9 қалып тұр, плюс 1 10. Бөлігін көшірейік. Тең 0. Азайттық, я, кішкене болсын. Енді ағар ықшамдамаймыз, енді біз білеміз, ортақ бөлімге келтіріп жетік қой, я? Сонымен ортақ бөлімге келтірсек, мына жерге берсек, бәрі 0 болды, сонымен алымын аламыз, я? Біз білеміз, осындай бөлшегі бар теңдеулерді біз алыммен жұмыс істейміз. X плюс 10 тең 0 дейміз. Түсінікті, я? Енді не істейміз? Мына жерде 5-ке қысқартып жүруге болады ғой барлығын. 5-ке қысқартып жіберейік, бөлу 5-ке. Сонда не аламыз біз мына жерде? X-тің квадратын аламыз, 30-ды 5-ке бөлеміз 6x плюс 10-ды 5-ке бөлеміз 2 тең 0. Осы жерден біз қазір квадрат теңдеуді шешеміз, дискриминантты таба отырып. Мына жерге жазсам, сендерге түсінікті болады ма? Дискриминант тең квадраты 36 минус 4 көбейтілген 1 көбейтілген 2. Сонда 4 жетекім 8, 36-тан 8 азайтатын болса 28. Яғни 2 түбір бар деген сөз. X бір 2-ні табайық. Мұнаны минус 6 плюс 6 болады, плюс минус түбір астында 28 бөлінген 2 тең болады. Не болады екен? 28-ден түбір шықпаса да бізде ол 4 көбейтілген 7. Яғни 4-тен бізде түбірден 2 шығып кетеді. Сонда 6 плюс минус 2 түбір астында 7 десем, сендерге түсінікті болады шығар, бөлінген 2. Не үшін оны алып жатып? Қазір 2-ні алып шығып, 2-мен қысқарту үшін. Сонда
6-та 2-ні шығарып жесек, 3 қосу плюс минус түбір астында 7 болады. Бөлінген 2. 2 мен 2 қысқарады. Бізде 3 плюс минус түбір астында 7 болады. Сонымен біз 2 түбірді тауып тұрмыз. Ол бірінші түбіріміз, x1-іміз 3 плюс түбір астында 7. x2-іміз 3 минус түбір астында 7. Сонымен теңдеу болғандықтан оның түбірлерін тауып керек, түбірлерін таптық. Енді теңсіздікті де қарастырайық. Мынау функцияны туындылап 0-ден үлкен немесе тең теңсіздігін шығар дейді. Жақсы, туындайық бірінші. Сонда не болады? 3x-тің квадраты болады. Плюс 2 6-ға көбейтіліп 12x болады. Санның туындысы 0, сонымен үлкен тең 0-ден деп жазып аламыз. Бұл көріп тұрмыз толымсыз квадрат теңдеуі. Онда не істеуші едік біз? X-ті жақшаштықтан шығарамыз. 3x қосылған 12 үлкен тең 0-ден. Бұл жерде мына бірінші x дайын деген сөз, x1 үлкен 0-ден. Үлкен тең 0-ден. Енді мына жақшаншын 0-ге теңестіреміз, иә? 3x үлкен тең минус 12 көріп тұрмыз. X үлкен тең минус 12-ні 3-ке бөлеміз, минус 4. Сонымен міне біріншісі, екіншісі қайда қоямыз? Сандар өсіне қояйық. Интервал әдісімен шығарайық. Минус 4 қоямыз бірінші. Минус 4 және 0. Интервалмен шығарып көрейік. Мен 0-дің 10 жағында мысалы 1 деген санды қойып көрсем, мына теңсіздіктің өзіне 1-дің квадраты 1, мына жерде плюс сан шығады, мына жерде де плюс сан 0-ден үлкен ба дейді. Иә, плюс сан 0-ден үлкен, сондықтан мына жерде плюс қоям, минус қоям, плюс қоям. Сонда қай жерде плюс, сол жер жауабы деген сөз міне. Сол жауабын жазайық. Жауабы минус шексіздіктен минус 4-ке дейін. Жақшасы қатаң көріп тұрсыңдар, иә? 0-ден плюс шексіздікке дейін. Міне осымен біз туындының не екенін түсіндіңдер деп ойлаймын. Оның басты формулаларын қайдан шыққанын жаттап алдыңдар деп ойлаймын. Оны қалай қолданамыз, теңдеулерде немесе теңсіздікте және нүктедегі туындыны табуды да үйрендіңдер. Басты мәселен, яғни туындыны қалай қолданып, қалай табуды енді үйрендіңдер. Ары қарай тригонометриялық функциялардың туындылары деген тақырыптарда кездескенше сау болыңдар.